Қарағанды облыстық кардиохирургия орталығында жылына 250-ге жуық жүрек ауруына шалдыққан балалар емделеді. Кей жағдайда науқастарға шұғыл ота жасауға тура келеді. Дегенмен, дертпен дер кезінде күресінің нәтижесінде адам шығыны жоқ. Аталмыш медицина орталығында бірнеше жылдық еңбек өтілі бар тәжірибелі маман Данияр Әбдірахманов еңбек етеді. Ақ халатты абзал жандардың кәсіби мерекесі қарсаңында жүрек дәрігерінің жұмысымен танысып қайтуды жөн санадық. Тоже было тяжелое. Данияр Семенович давал 5% из-за того, что она выживет. Бұл Данияр Абдрахмановтың ең ауыр оталарының бірі болды. Ол 2,5 айлық сәбидің жүрегіне шұғыл түрде көмек көрсетіп, кішкентай бүлдіршінге қайтадан өмір сыйлады. Данияр Абдрахманов Қарағанды облысының кардиохирургия орталығында 15 жыл жұмыс істеп келеді. Жалпы жұмыс өтілімі 20 жылды құрайды. Бір күнде орта есеппен 5 науқасты қабылдайды. Бірақ кейде одан да көп болуы мүмкін, дейді балалар кардиохирургиясының жоғары санатты дәрігер-кардиологы. Данияр Темірұлының әлі күнге дейін өзінің алғашқы отасы есінде. Дәл қазір ол сол сәтті жымия еске алады. Ну, я уже это где-то упоминал. Менің алғашқы отам Пришахтинск қаласында болды. Алғашқы науқас жүрек ауруына шалдыққан жас жігіт болатын. Жүрегі қысылып, өзі нашар сезінген еді. Шұғыл түрде алғашқы көмек көрсетіп, ота жасадық. Осы арқылы жігіттің өмірін аман алып қалған болатынбыз. Айтпақшы, 3 жыл бұрын алғашқы науқасымды көрдім. Жүрегі сау, денсаулығы да жақсарыпты. Мен ол үшін қуаныштымын. Данияр Темірұлының жұмыс уақыты таңғы 8-ден басталады. Түске дейін ота жасау бөлімінде тынымсыз еңбек етеді. Балалар кардиохирургиясында 7 адам қызмет істейді. Әр дәрігердің орны бөлек. Кардиологтардың арасында өздері ұстанатын ырым бар болып шықты. Потому что упавший инструмент, если поднимали, то происходил так, что приезжал очень тяжелый пациент. Это было очень тяжелое дежурство, тяжелые ночи. Потом это пошло в привычку, до некоторого времени это держалось, такая условность, но сейчас мы и от этого отходим потихонечку. Данияр Абдрахманов Ресей, Польша, Израильде балалар кардиохирургиясы бойынша шеберлік сабағын тәмамдады. Дәл қазір Қарағанды облысының кардиохирургия орталығында кішкентай сәбилердің денсаулығын жақсарту үшін бар жағдайларын жасауда. Аяжан Ералқызы, Дина Абдығали, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.